Жемқорлыққа қарсы іс-қимыл күрес агенттігінен ресми ескерту келген жоқ. Атырау облысының әкімдігі әкімнің бірінші орынбасары Нұрлан Таубаевтың қамауға алынғанына қатысты ақпаратқа осындай мәлімдеме жасады. Баспасөз хатшысы Ержан Төлектің айтуынша, Таубаев іссапармен Түркістан облысына кетуі тиіс болыпты, бірақ оны 10 қыркүйекте кешкісін үйіне келген ұлттық бюро қызметкерлері ұстап әкеткен. Жергілікті жайық басылымының хабарлауынша, Нұрлан Таубаевпен бірге облыстық құрылыс басқармасының бастығы Тимур Басаровта тұтқындалған. Таралған ақпаратқа сүйенсек, олар 182 миллион теңге пара алды деген күдікке ілігіп отыр. Ал сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес агенттігі әзірге ешқандай ақпарат бермеді, алайда ұсталғанын жоққа да шығармады. Айта кетсем, былтыр енгізілген заң бойынша енді орынбасарының қылмысы дәлелденсе, онда облыс әкімі Махамбет Досмұхамбетов өз еркімен отставкаға кетуі тиіс. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Нұрлан Таубаев кеше 10:42 күні түске дейін ғана жұмыста болды. Одан кейін түстен кейін Түркістанға сапарға бару керек болатын. Сондықтан сапарға дайындалу үшін үйіне кеткен еді. Түстен кейін жұмыста болған жоқ. 44 жастағы ол 2018 жылдан бері Атырау облысы әкімінің орынбасары болған, ал бірінші орынбасар міндетіне мамыр айында ғана тағайындалыпты. Адвокаты Игорь Панчев те бүгін Фейсбуктегі парақшасында ресми мәлімдеме жасап үлгерді. Онда оның заңсыз қамалғаны айтылған. Шынымен 10:40 сағат 15:10 Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің қызметкерлері оның Нұрлан Таубаевтың үйіне келіп әлдебір жағдайларды анықтау үшін өздерімен бірге бір сағатқа сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет ғимаратына бару керектігін айтқан. Оны жеткізгеннен кейін оған қамауға алынатындығы туралы хабарлайды, бірақ не үшін қандай іс бойынша екені айтылмаған.